Армысыз эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Спасск мемориалды кешенінде қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күнінде екі бірдей тұғыртас орнатылды. Чех және Иран ұлтының құрбандарына арналған ескерткіштердің ашылу салтанатына 5 мемлекеттің елшілері қатысты. Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасы 7 мемлекеттен менингококк инфекциясына қарсы вакцина сатып алуға кірісті. Бұл жұмыстар аурудың алдын алу шараларына бағытталған. Қарабас кентіндегі АК-159-18 жалпы режиміндегі түзеу мекемесінде айыпкерлердің жазасын жеңілдету жөнінде көшпелі сот отырысы өткізілді. Онда 8 сотталушының ісі қаралды және 6-ауының жазалары жеңілдетілді. Спасск мемориалды кешенінде қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күнінде екі бірдей тұғыртас орнатылды. Чех және Иран ұлтының құрбандарына арналған ескерткіштердің ашылу салтанатына 5 мемлекеттің елшілері келді. Саяси репрессияға ұшыраған жандарды еске алуға облыс әкімі Ерлан Қошанов та қатысты. Сұрапыл зұлматты атанасымен бірге басынан өткерген қарияға бүгінгі күн ауыр тиет, үйткені ашаршылық болғанда Борис Макаров небәрі 2 жаста еді. Халық жауы ретінде 2 рет сотталған әкесі кесімді 15 жылын Қарағанды лагерінде өткізген екен. Бәрі есімде, аштан қырылып жатқан адамдармен сөйлескенімде есімде. Соңғы рет әкемді 1949 жылы соттап Қарағанды облысындағы Қарсақбай ауылына жіберген болатын. Біз анам екеуміз әкеммен бірге кеттік. Спасск мемориалды кешеніндегі ескерткіштер бүгін тағы 2 тасқа толықты. Саяси репрессия құрбандарын еске алу күнінде Чех және Иран тұтқындарына арналған тас тұғырын өңір басшысы Ерлан Қошановтың өзі ашты. Ұлы жұт құрбандарына арналған ескерткішке әуелі гүл шоқтарын қойған облыс әкімі шараның маңыздылығына тоқталды. Жазықсыз қуғын-сүргін көрген жандарды еске алып, олардың рухына тағзым ету үшін біз бүгін осы жерге, осы қасиетті жерге арнайы жиналып отырмыз. Ескерткіштердің әрқайсысында өзіне тән ерекшеліктері бар. Мәселен, Иран құрбандарына арналған таста сәрф ағашының суреті қашалып салынған. Иран әдебиетінде бұл талдың мағынасы шыдамдылық дегенді білдіреді екен. Чех құрбандарына арналған ескерткіш тасының Қарағанды облысында ашылуы бекер емес. Өйткені саяси репрессия жылдары бұл ұлттың 600-ден астам өкілі жазықсыз жапа шеккен. Ал бұл мәрмәр тасты қарағандылық суретші жасаған екен. Тасты қарағандылық суретшілер жасаған болатын, ал екі тастың арасындағы талды Чехия мемлекетінің суретшісі өз қолымен әзірлеп, Қарағандыға арнай жеткізген. Бұл тал үміт деген мағынаны білдіреді. Саяси репрессия құрбандарын еске алу шарасы жыл сайын Қарағандыдағы Спасск мемориалды кешенінде өткізіледі. Өйткені тұтқындардың мүрдесі көмілген дәл осы жер екен. Бүгінде мұндағы мазардың саны 5000-ға жетеді. Ал бұған дейін мұнда Әзірбайжан, Румыния, Ресей және тағы басқа елдерінің құрбандарына арналған 25 ескерткіш тасы орнатылған. Мейрамгүл Салқынбаева, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде 31 мамыр репрессия құрбандарын еске алу күні. Аталмыш рәсім Михайлов ықшамауданындағы арнайы алаңда өткізілді. Қалалық әкімдік ұйымдастырған дәстүрлі шараға жергілікті тұрғындар мен діни қызметкерлер және репрессияда құрбан болғандардың ұрпақтары қатысты. Кеңестік империяның отарлау саясаты кезінде жазықсыз халық жауы атанғандардың көпшілігі түрмеде айдауда суықтан аштықтан өлді, қалғандары атылды. Артында қалған отбасы да халық жауларының туысқандары ретінде көп қиындық көрді. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіровтің пікірінше, ел тарихында қиын кезеңдер халық жадынан ешқашан ұмытылмайды. Ұлттық сананы қалыптастыру ұлттық тарихымызбен ұштасып жатыр. Тарихымыздың қазалы кезеңдері әр қашан ел ісінде сақталады. Сондықтан біз бүгін тоталитаризм мен саяси қуғын-сүргін құрбандарының рухын құрметтеп еске алу үшін жиналдық. Ұрпақтарының айтуынша, репрессия жылдары Қасқырбек Кәдірбаев халық жауы ретінде Долинкадағы түрмеде 10 жыл отырған. Ал ағасы Сейдазым Кәдірбаев Ресейге жер аударылып, сол жақта атылған. Кейін ұрпақтарына ақталғандар жөнінде хабарланған. Сейдазым Кәдірбаев еліміздегі алғашқы әділет сот жүйелерін басқарған. Алаш арыстары Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатовтармен араласқаны үшін қудаланған. Сейдазым Кәдірбаев 28 жыл ұсталып, Ресейге жер аударылып, 38 жылы
Россияда атылған халық жауы деп документтері бар, бәрі бар менде атылған. Кейін олардың реабилитацияға түскен қағаздар бар менде ақталғандық туралы. Тарихшылардың пікірінше, Қазақстанда репрессия кезінде 3 миллионнан астам адам құрбан болды деген дерек бар. Осынау қиын күндерде қаза болғандар кейінде іздестіріліп ақталды. Көпшілігінің құжаттары музейлерге табысталған. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасы шет мемлекеттен менингококк инфекциясына қарсы вакцина сатып алуға кірісті. Бұл жұмыстар аурудың алдын алу шараларына бағытталған. Қазіргі таңда вакцинация жүргізілетін аймақтар да анықталды. Маусым айының басынан бастап Қарағанды, Балқаш, Жезқазған, Теміртау қалаларында ақылы екпе жасалады. Менингококкты инфекция әлі күнге дейін ерекше проблема болып саналады. Ақ халаттылардың айтуынша, бұл дерт соңғы уақытта Алматы облысында жиі кездесуде. Осы ретте қарағандылық дәрігерлер аурудың алдын алу мақсатында дертке қарсы вакцина сатып алмақшы. Жұқпалы дертке қарсы екпе жұмыстары маусым айының басынан басталады. Мамандардың сөзінше вакцинация 5 аймақта жүргізілетін көрінеді. Если вкратце, все наслышаны о ситуации. Қысқаша айтып өтер болсам, өздеріңіз естіген шығарсыздар. Алматы облысында менингококк инфекциясы жиі кездесуде. Осындай дерт біздің облысымызда пайда болмас үшін біз алдын алу шараларын жүргізетін боламыз. Нақтырақ айтқанда да ауруға қарсы вакцина егіледі. Егер де екпе салдырамын деген жандар болса, толық ақпаратты денсаулық сақтау басқармасының сайтынан оқи алады. Бұл аурумен ауырған науқас инфекцияның таралу көзі және тасымалдаушы болып келеді. Жұқпалы дерт тек қана адамда ғана кездеседі екен. Егер де инфекция тасымалдаушылар көбейетін болса, онда эпидемия қаупы туындауы мүмкін. Тасымалдау мерзімі бірнеше күннен бір айға дейін, орташа алғанда 2 аптаға созылады. Жалпы бұл ауру ақпан, мамыр айлары ішінде жиі таралады. Дәрігерлердің сөзіне сенсек, балалар бұл ауруға өте сезімтал болып келеді екен. Сол себепті бүлдіршіндер жиі ауыратын көрінеді. Негізінде менингококк ауруы ауа арқылы тарап, мұрын жұтқыншақтың шырышты қабатына еніп, содан дертке ұласады. Кейде тіпті ми қабаттарын зақымдайды. Сонымен қатар ақ халаттылар қазіргі таңда бұл дерт облысымызда анықталмағандығын айтады. Бірақ сонда да алдын алу жұмыстары жүргізілмек. Жалпы менингококкты инфекция бұл сирек кездесетін аурулардың бірі. Менингококкты инфекция бұл менингит дисентерия деген микробпен шақырылатын. Жай ғана мысалы сау адамның өзі де бактерия тасымалдаушылық болып, назофарингиттің яғни мұрын жұтқыншақтың қабынуымен және ары қарай жайылмалы түрге өтіп, бас миының, менингиттің, менингоэнцефалиттің белгілерімен және тек қана бөртпелер шығып, менингококцемия белгілерімен бірге өтетін әртүрлі клиникалық көрінісі бар жедел антропонозды ауру болып табылады. Вакцинация жұмыстары Қарағанды, Сәтбаев, Жезқазған, Теміртау, Балқаш қалаларында жүргізіледі. Екпе жұмыстары ақылы түрде болады. Атап өту керек, бұл дертке қарсы егілетін бір вакцина 26 000 теңге тұрады. Егер де ниет білдіруші жандар болса, толық ақпарат денсаулық сақтау басқармасын сайтынан оқи аласыздар. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарабас кейтіндегі АК-159-да 18 жалпы режиміндегі дзу мекемесінде айыпкерлердің жазасын женілдеті жөнде көшпелі сот отырысы өткізілді. Сотты Абай аудандық судьясы жүргізіп, облыс прокурорын орынбасары қатысты. Онда 8 сотталу үшін істі қаралды және 6-10 жазалары женілдетілді. Бұл бастама облыстық прокуратураның бастамасымен ұйымдастырылды. АК-159-да 18 жалпы режимдегі түзеу мекемесінде жазасын жеңілдету үшін сотқа өтініш берген Аманғазы Мыңжан 1968 жылы туған. Бұл азамат 2015 жылы 179-шы бап 2-ші тармағы бойынша 5,5 жылға сотталған. Мінезі тәртібі бір қалыпты Мыңжанов өзінің барлық жағынан жақсы көрсеткіш көрсеткен. Айтуынша Қарқаралы ауданында отбасы 2 баласы отағасын күтіп отыр. Судьяның шешімімен түзеу мекемесі әкімшілігінің жақсы мінездемесіне орай Мыңжанов қалған мерзімін шартты түрде өтейтін болды. Осы мекемеге бұзақылық жасамай екі поощрение алдым. Екінші степень. Үйіне айтып бала шағамның қасына барып. Тосып отырмай? Тосып отырмай. Өткен жылдан бастап облыстық прокуратураның бастамасымен көшпелі сот отырысы өткізілуде. Бұл жолы көшпелі сот отырысы да сотталушылардың көз алдында бәрі ашық заң аясында өтті. Сотқа өтініш жазған 8 азаматтың 6-10-ның барлық тарабы жеңілдету талаптарына сай келгендіктен өтініштері қанағаттандырылды. Прокурордың айтуынша айыпкерлер жазасын жеңілдету үшін мінез құлқын тәртібін жақсы жағынан көрсетіп және заңда көрсетілген міндеттерді талапқа сай орындау қажет. Оған қоса еңбекке құлшынысы күшті мойында айыппұлы болмауы тиіс. Жеңілдіктен әрине бар, заң бойынша бар. Бірақ
қашама көп ұмтылады, көп бұған жете алмайды. Бірақ енді айтам ғой, міне, өз-өзін дұрыстасан осы жерде, бұзақылық жасамасан, өзін жұмыс істесен, ұмтылсан жұмыс істеуге, құжаттарын бәрін жинап, өз-өзін дұрыс жүрсен, әрине, ол енді ертерек шығуға болады. Сонымен қатар еңбекке жарамды азаматтар кәсіпорындарда жұмыс атқарса, белгіленген мөлшерде жалақы төленеді. Бүгінде жазасын жеңілдету үшін тырысатындардың саны 17%-ға, ал сотқа өтініш берушілер екі есе көбейген. Қазіргі таңда облыста 5000-нің айналасында жазасын өтеуші бар. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданында жаңа пилоттық жоба жұмыс істей бастады. Ауыл тұрғындарына темір тұлпарларын тіркеу немесе жүргізуші куәлігін ауыстыру үшін алдын ала қала орталығына барудың қажеті жоқ. Себебі ендігі бұл ауданның жұртшылығы арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында осы қызмет түрлерін ала алады. Серік Рахымбеков Бесоба ауылының тұрғыны. Азамат жақында ғана темір тұлпардың иесі атанып бір қуанса, енді оны өзінің атын аудару үшін іргелес жатқан Қарқаралдағы халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, небәрі жарты сағат ішінде көлігін тіркеуге қойғанына дән риза екенін айтады. Себебі қалаға бару үшін жолдың өзіне біраз уақыт кетеді дейді. Бұрын Қарағанды облысына ат терлетіп алыс ұзаққа бару үшін мен өзіміздің ауданымыздан осындай мен бүгінде көлігімді алып рәсімдеп отырмын. Осыған осы үкіметтің халық, үкімет адамдарына, мемлекеттік қызметкерлерге көп алғысымызды айтамыз, ризашылығымыз шексіз. Жаңашылдықтар Қарқаралы ауданының тұрғындарының жұмысын айтарлықтай жеңілдетеді. Себебі енді оларға облыс орталығына барып, құзырлы мекемелердің табалдырығын тоздырудың қажеті жоқ. Көлік жүргізу куәлігін ауыстыру керек болса, ұзын сонар кезек те болмайды, мамандар да жеткілікті. Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті жемқорлыққа қарсы Қарқаралы ауданында алдын алу шараларын жүргізді. Тапсырмалар берді. Сол тапсырмалардың бірі сыбайлас жемқорлыққа күресті одан ары жалғастыру, яғни профилактика акцент қоя отырып, екіншісі мемлекет көрсететін қызметтерді автоматтандыру. Ол дегеніміз жай азаматтарға мүмкіндігінше осы мемлекет қызмет алу барысында мүмкіндік жасау, тиісінше мемлекет органдарменен байланысты контакты жою арқылы қандай да бір сыбайлас жемқорлыққа қатысты рисклер жою болып табылады. Айта кету керек, жаңа жүйені мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің жанындағы арнайы мониторингтік топ ұсынған болатын. Сөздерінше бұл жүйе мемлекеттік қызмет сапасын арттырады. Сондай-ақ алдағы уақытта бұндай арнайы халыққа қызмет көрсету орталықтары облысымыздың басқа да қала аудандарында жұмысын бастамақ. Айжан Ералқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ал жол патрульдік полициясының 300-ден астам сержантына офицерлік шен тапсырылды. Облыстық ішкі істер бөлімі реформа жүргізіп, соған сәйкес патрульдік полиция сержанттары офицер шеніне ие болды. Ішкі істер министрінің бұйрығымен 1-ші офицерлік лейтенант шенін жас лейтенант полкының 180 қызметкері және Қарағанды ішкі істер басқармасының жол полициясы батальонының 100 қызметкері еленіп, сондай-ақ Теміртау ішкі істер басқармасының 33 қызметкері де алды. Жас офицерлерге лейтенант шенін облыстық ішкі істер департаменті жергілікті полиция қызметінің басшысы Жалғасбай Жақаевтың өзі тапсырды. Министрдің атынан алғашқы офицерлік шен алып жатқандарға құттықтаймын. Сіздерге денсаулық тілеймін. Әрқашан іштеріңіз аман болып, осындай жақсы дәрежеде жұмыс істей беруге тілектеспін.
Өткен жылдың қыркүйек айында әкімшілік полиция комитетінің брифингінде жол полиция сержанттары офицер болатын айтылған. Бұл мәселе жол полициясының патрульді қызметкерлерін білім деңгейін, сондай-ақ олардың имиджін көтеру мақсатында жасалды. Аттестаттан қайта өткен қызметкерлер ғана жаңа шенге ие болды. Полиция сержантының айлығы 60 мың теңге. Енді офицер лауазымына ие болғаннан кейін 100 мыңнан астам ақша алатын болады. Жергілікті полиция қызметінің басшылары бұл жағдай жемқорлық деңгейін төмендетуге септігін тигізеді деген сенімде. Ажырқын Сесен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Достық үйінде екі күндік леспе аударма тәжірибе жүзінде тақырыбында дайындық курсы өтті. Ұйымдастырушылардың діттегені мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кенейту мақсатында. Леспе аударма жасайтын мамандар дайындап, олардың тәжірибесін арттыру. Жиынға Астана қаласының білікті мамандары қатысып, жергілікті аудармашылар мен аударма теориясы, ерекшеліктер және сөздік қорды байыту жұмыстары түсіндіріп қана қоймай, өз тәжірибелерімен де бөлісті. Қазіргі таңда леспе аударма елімізде ілгері дамып келе жатқан салалардың бірі. Аталмыш мамандыққа сұраныс мемлекетіміз тәуелсіздік алған жылдары, яғни қазақ тілі мемлекеттік тіл статусына ие болған сәттен бастап туындады. Бүгінде өзге ұлт өкілдері леспе аудармашының көмегімен баяндамашының сөзін түсінетін болды. Камал Альпиева 1990 жылдардан бері еліміздегі алғашқы леспе аударма жасаушылардың бірі. Ол семинарға өзінің білгенімен бөліскелі келгенін жеткізді. Леспе аударма біздің мемлекеттік тіліміздің өзінің конституциялық дәрежесінде қолданылушын керек нәрсе. Ол не нәрсе? Яғни, леспе аударма мен қамтамасыз етілген кезде біздің елде өтетін жиындар қазақ тілінде, оның жұмыс тілі қазақ тілі болады, және ол басқа тілдерге аударылады. Мемлекетіміз Қазақстан болғаннан кейін, мемлекеттік тіліміз қазақ тілі болғандықтан, ол заңды нәрсе, осы уақытқа шейін ол кешеуілдеп келді, бірақ ештен кеш жақсы. Бүгінде Камал Альпиева еліміздің аймақтарында леспе аудармадан танымдық семинарлар, шеберлік сыныптарын өткізеді. Оның көптеген шәкірттері аталмыш мамандық бойынша өз тәжірибелерімен бөлісіп жүр. Әнуарбек Қалауқаев нөмір бірінші қалалық емханада аудармашы болып еңбек етеді. Берері мол бас қосуға, ол да өз үлесімді қосуға келдім дейді. Патриоттық сезімнен туындады деп ойлаймын, өйткені өзінің елі үшін, өзінің халқы үшін өмір сүретін адам өз тіліңді басқаға үйретсем дейсің. Өзің, біздің қазақ тіліміз ол әлемдегі ең бай, ең көркем, ең тартымды тіл. Өкінішке орай, соны өз қандастарымыз, өз бауырларымыз соның деңгейіне, соның жоғары бағасына жете алмай отыр. Басқа тілде сөйлеуді сән көріп. Ал менің ойым, өзімнің ана тілімді, қазақ тілін өзгелер білсе екен, менен жақсы білсе екен деген ойменен осы аудармаға мүмкіндігімше, шама шарқым келгенше үлес қоссам деген ойым бар. Нағыз леспе аудармашы болу үшін үйренуге ниет білдіруші ең алдымен жан-жақты болуы тиіс. Әлемде болып жатқан жаңалықтардан хабардар болған жөн. Себебі бұл тек бір тілден екінші тілге аудару ғана емес, тыңдарманға ақпарат жеткізу дейді семинар оқытушылары. Сондай-ақ аудармашыларды іс жүргізушілерді ынталандыру мақсатында жыл сайын облыс аумағындағы қала мен аудандарда үздік аудармашы, мемлекеттік тілде іс жүргізу үздігі, тіл шебері және тіл білгірі байқаулары өткізіліп тұрады. Ажырқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңа Майқұдық мәдениет сарайында шылым шегуге қарсымыз атты ауқымды шара ұйымдастырылды. Акциясында жастармен түрлі ойындар ойнатылып, қатысушыларға сыйлықтар табысталып, артынша концерттік бағдарлама қоласты. Атап өтер болсақ, темекіге қарсымыз атты акцияны ТВ-КЗ-4 жауапкершілік шектеулі серіктестігі Қарағанды қаласының нөмірі бірінші қалалық емханасымен бірге ұйымдастырған болатын. Жаңа Майқұдық мәдениет үйінің жанына сол жердің белсенді жастар мен тұрғындар жиналды. Ұйымдастырушылар келген көрермендерге түрлі ойындар ойнатты. Тіпті сайыста жеңімпаз атанғандар сыйлықтарға ие болды. Сондай-ақ келген қонақтарға арнап мәдениет сарайының өнерпаздары өнер көрсетті. Ұйымдастырушылар алқасының айтуынша, бұл шараға олар 2 жұмадан аса уақыт дайындалған көрінеді. Акция у нас посвящена Всемирному дню борьбы с табакокурением. Бұл шараны шылымға қарсы күрес айлығы аясында өткіздік. Темекіге қарсымыз атты шараға біз 2 жұмадан аса уақыт дайындық жасадық. Өздеріңіз көргенде келушілердің қарасы қалың. Әрине, оған біз қуаныштымыз. Біз барлық қала тұрғындарына, әсіресе жастарға шылым шекпеңіздер, денсаулығыңызды сақтаңыздар деп кеңес береміз.
Сонымен қатар шара барысында біз келген қонақтарға темекі шегуге қарсысыз ба? Араласып жүрген достарыңыз арасында шылым шегетіндер бар ма? Темекі шегетіндерге қандай кеңес бересіз? Деген сұрақтар қойып, оған жауап іздеп көрдік. Я против категорически. Вы знакомы, которые курят? Да, есть знакомые, но я стараюсь, чтобы они все бросили. Қаламыздағы болып жатқан мерекемізде шылым шегуге болмайды деген іс-шара өтіп жатыр. Бұл осы іс-шараны ұйымдастырушыларға көп рахмет. Жоғарыда айтып өткенде бұл шараны ТВКЗ 4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі нөмір бірінші қалалық ауруханымен бірігіп өткізіп отыр. Біз қалалық нөмір бірінші ауруханамен бірігіп, бүгін осындай ауқымды шара өткізіп жатырмыз. Жалпы шылым деген адам өміріне өте зиян. Оның кесірінен тіпті адамдар түрлі дертке шалдығып жатады. Барлық тұрғындарға темекі шекпеңіздер деп кеңес беремін. Денсаулықтарыңызды сақтаңыздар. Салауатты өмір салтын ұстаныңыздар. Ал акция соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Ол жерде жаңа Майқұдық мәдениет сарайының өнерпаздары өз өнерлерін келген қонақтардың назарына ұсынды. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Шахарымызда конвейерлі машина құрылысы саласын дамыту мақсатында семинар өтті. Онда 70-ге жуық қазақстандық және шетелдік білікті мамандар бас қосты. Олар өндірістік саладағы мәселелерді шешу жолдары мен өздерін жеке технологиялық әдіс-тәсілдерін таныстырып қана қоймай, әркім өз тәжірибесімен бөлісті. ЦМ «Геомаш» компаниясы конвейерлер шығаратын Қазақстандағы заманауи кәсіпорындардың бірі. Аталмыш компания қуаты күшті қондырғылармен қатар инженерлік қызметтің бірнеше түрін жасайды. Бүгінде алып компания алыс жақын шетелдік өндіріс кәсіпорындарымен серіктестік қарым-қатынаста. 4 жылдан бері өткізіліп келе жатқан семинарда осы салада жүрген мамандар тәжірибелерімен алмасып, кейбір мәселелерді шешуде пікірталас алаңына айналып үлгерген. Сегодняшнее мероприятие у нас принимает участие не только бүгінгі шараға қазақстандық өкілдермен қатар шетелдік серіктес кәсіпорындардан келген қонақтарымыз да бар. Мұнда біз тәжірибе алмасып, бойда жүрген сұрақтарымызға жауап іздейміз. Кейбір технологиялық әдістерді көрсету арқылы жұмыстар алға жылжып, авариялық жағдайлар сәлде болса да азайды деуге болады. Және осы семинардан кейін көптеген жақсы пікірлер, алғыстар айтылуда. Сондай-ақ семинарға Италия, Польша, Ресей және Өзбекстаннан өндіріс орындарының өкілдері қатысты. Итальяндық Гумилабор компаниясы ЦМ «Геомаш» кәсіпорынмен бір жылдан астам уақыт бірге жұмыс жасауда. Серіктестік қарым-қатынасының арқасында көптеген жұмыстар жасалған. Гуминелабор компаниясы 1961 жылы құрылған. Біз онда конвейерлік ленталарды шығарумен айналысамыз. Геомаш кәсіпорынмен бір жылдық серіктестік қатынастамыз. Біз үшін ең бастысы тәжірибе алмасып, және ортақ мәселелерді шешуге мүмкіндік беру. Семинарға қатысушылар аталмыш салада шешілмеген түйіндер әлі де болса көп дейді, себебі бұл бағытта ақпарат аз көрінеді. Сондықтан мұндай шаралар осындай олқылықтың орнын толтырады деген сенімде. Әжірқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Абай ауданы мен қаласының 50-ден астам жоғарғы сынып оқушылары Астана өңірлік қолбасшылығының әскери бөліміне саяхаттап барды. Жасөспірімдер әскерилердің тұрмысымен танысып, қару жараған қолмен ұстап, жауынгерлердің тамағын жеді. Экскурсия балаларды қорғау күніне орай ұйымдастырылған. Мұндай шаралар жастар арасында еліміздің құндылықтарын дәріптеп, әскерилердің имиджін көтеруге ықпал жасайды. Жоғары сынып оқушыларын 35-835 әскери бөлімінің қызметкерлері қарсы алды. Әскерилердің айтуынша, саяхатқа қатысқан әрбір оқушы болашақта отанын қорғауға атсалысатыны сөзсіз. Ашық есік күні қорғаныс министрлігінің тапсырмасымен өткізілді. Бөлім жеке құрамы оқушыларға тыл техникалары мен тамақ дайындау техникалық құралдарын көрсетуде. Осындай және басқа да іс-шаралар әскери бөлімде ұдайы өткізіліп тұрады. Біз ынта ықыласпен әрқашан осындай іс-шараларды өткізуге дайынбыз. Мектеп оқушылары әскери бөлімде казарманы, оқу орнын, демалыс бөлмесін, басқа да орындарды аралады. Сонымен қатар әскерилердің күн тәртібі, киімдерімен және қару-жарақтарымен де танысты. Оқушылар үшін осының бәрі қызық. Әскери өмір қазіргі жастар үшін қызықты және Қазақстан Республикасы бұл үшін барлық жағдай жасап жатыр. Облыстық аудандық жарыстар ұйымдастыруда және осының өзі Абай ауданының әкімшілігінің ұйымдастыруымен деп ойлаймын.
бізге осындай қызықты мәліметтер көрсеткен үшін командирлерге рахмет. Балаларды көбіне қызықтырған, өздері бұрыннан ағатын естеген Калашников автоматы бөлім командирі автоматтың техникалық мінездемесін түсіндіріп, және оқушылардың өздеріне ұстап көруге рұқсат берді. Балалар бұл қаруды ұстап фотоға түсті. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.